Ағымдағы жылдың 5 айында Шымкентте сыбайлас жемқорлыққа қатысты 65 қылмыс тіркелген. Қылмыстардың басым бөлігін парақорлық пен жымқыру фактілері құрайды. Денсаулық сақтау, құқық қорғау және құрылыс салалары көш басында. Бұл туралы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Шымкент қаласы бойынша департаменті басшысының бірінші орынбасары Жандос Жұмабаев мәлімдеді. Жандос Жұмабаев департаменттің ағымдағы жылдың 5 айында қызмет туралы хабарлады. Оның айтуынша, салалар бойынша анықталған қылмыстардың ең көп саны денсаулық сақтау саласында. Жыл басынан бері 24 заң бұзушылық анықталған. Құқық қорғау саласы да дәл осындай көрсеткішпен көш бастайды. Одан кейін құрылыс саласында 6, білімге қатысты 3 қылмыс тіркелген. Қазіргі таңда аталған қылмыстарға қатысты тергеу амалдары жүргізілуде көрінеді. Ең көп қылмыс біздің Шымкентте бұл денсаулық саласында 24 факт. Былтыры 6 факт болған, құқық қорғау орган саласында 24 факт. Екеуі тепе-тең келе жатыр. Былтыр құқық қорғау орган саласында 14 факт қозғалған болатын. Құрылыс саласында 6, білім саласында 3, мәдениет саласында 2 және әлеуметтік қорғау саласында 1 қылмыс тіркелген болатын. Сыбайлас жемқорлық жасаған үшін 29 тұлға әшкереленді. Оның ішінде 10 тұлға мемлекеттік органдарының бірінші басшысы лауазымдарын атқарған. Аталған қылмыстар саны алдын алу шаралары жүргізіліп жатқанына қарамастан өткен жылдың тиісті кезеңімен салыстырғанда арта түскен. Мәселен, департамент өкілдері 5 айда 3,6 миллиард теңгеге жуық бюджет қаражатын тиімсіз пайдаланудың алдын алған. Сондай-ақ 6 әкімшілік хаттама толтырылып, айыппұлдардың жалпы сомасы 1,807,170 теңгені құраған. Жүргізіліп жатқан жұмыс арасында арнасына мемлекет қаражатын тиімді жұмсалуын бақылау, бюджет қаражатын мақсатсыз пайдалануын және жымқыруды болдырмау, яғни алдын алу жұмыстарына аса маңызды болып табылады. Осы мақсатта сатып алудың бірыңғай терезесі веб-портал арқылы мемлекеттік сатып алу мониторингі бойынша жүйелі жұмыстар жүргізіліп жалғастырып келеді. Оның нәтижелері жекеленген мемлекеттік органдар мен лауазымды тұлғалар бұрынғысынша өткізілетін сатып алудың сомасын айтарлықтай көтерілмегені көрсетілуде. Департаментпен 5 айдың қорытындысымен 3,6 миллиард теңгеге жуық бюджет қаражатын тиімсіз пайдаланудың алдын алды. Қалалық департамент қызметкерлері сыбайлас жемқорлық құқық бұзушылық туралы хабарлаған. Немесе сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимылға өзге де жолмен жәрдемдесетін тұлғалар үшін заңнамалық түрде бір жолға ақшалай сыйақылар берілетіндігін айтып өтті. Жыл басынан бері құқық бұзушылықтарының жолын кесуге ықпал еткен 5 тұлғаға 900 мың теңгеге жуық сыйақы тағайындалған. Лауазымды тұлғалар тарапынан ақша қаражатын бопсалау, жымқыру, өкілеттігін асыра пайдалануға тап болған кез келген азамат 14-24 кол орталығына хабарласа алады. Келісімшарттық міндеттемелердің орындалуын қамтамасыз ету кепілділігі. Осындай тақырыппен Шымкентте кәсіпкерлердің халықаралық форумы болып өтті. Алқалы мәжілісте коммерциялық және басқа да дауларды сотқа жеткізбей медиация тәртібімен шешу жолдары қарастырылды. Форумға ірі және орта бизнес өкілдері мен халықаралық арбитраж орталығының сот істер өкілдері қатысты. Кәсіби медиаторлардың айтуынша, елге инвестиция салуға мүдделілер көп бүгінде, бірақ нарықта шетелдік инвесторды құқықтық қорғау бойынша сенім аз. Бүгінгі форум осы кәсіпкерлерге арналған. Және инвесторлар, осы біздің елімізде енді инвестиция жүру керек, сосын оны халықаралық бизнес келеді. Шетелден келетін бизнесмендер бар, бірақ олар бұнда біздің нарығымызға кіруге қорқады. Неге? Біздің заңымызды білмейді біріншіден. Екіншіден осы нарық қорқынышты дейді. Бірінші рет кіріп отырмыз дейді. Я лақтырады деп ойлайды, я сондай сөздері бар өздерінде. Бірақ оны соны біз медиация арқылы шешуге болатын бәрі сол мүмкіндікті көрсетіп отырмыз. Осы түсіндіру жұмысты бүкіл региондарда өткізіп жүрміз. Бүгін енді осы Шымкентте осындай форматта бірінші рет. Басқосуда сот төрелігі академиясының лекторлары шетелдік инвесторлар мен отандық тауар өндірушілердің арасындағы байланыс бойынша дәріс оқыды. Бітімгерлік бітіспес іске нүкте, ал басы даудан арылмағанның тірлігі де тұралайды. Қазір Шымкентте жүздеген шетелдік инвестор кәсіп ашып жұмыс істеуде. Нәтижесінде 11 мыңға жуық жұмыс орны ашылған. Мысалы, шетелдік инвесторлармен бірігіп жұмыс істеуге, одан ары басқа да салада. Осы әр сала бар ғой біздерде, приоритетный вид деятельности деп айтады ғой. Осы салалар бойынша
біз қолда көрсетеміз. Мүмкіншіліктер болса, осы бізде осы Шымкент қаласында өте инвест климат өте жоғары пайызда. Бізде қазіргі таңда 4 индустриалды аймақ бар. Соның ішінде 3 индустриалды аймақ толған. Қазіргі таңда осы жұлдыз индустриалды аймағы жұмыс жасалып жатыр, сол 306 гектарда. Қазіргі таңда өзінде 20-30 инвесторлар, соның ішінде шетелдік инвесторлар да бар. Форумда жергілікті жердің инвестициялық тартымдылығы туралы да айтылды. 2030 жылға қарай өңірде 50 ірі жоба іске қосылады. 132 гектар аумаққа агро аймақ ашылады. 2026 жылға дейін 2,6 триллион теңге болатын 200-ден астам инвест жоба жүзеге аспақ. Мамандар кәсіпкерлерді осы істің бәрін ынтымақ бірлікте ұйысқан ұйымшылдықта атқаруға шақырды. Ал миллионды шаһар өндірісті өркендетушілерге ыңғайлы атмосфера қалыптастыруға әзір. Қаламызда ауа райының күрт суына байланысты шомылу маусымы басталып кетті. Шаһарда әзірге суға түсуге арналған 3 орын бар. Одан бөлек барлық аквасаябақтардың да жұмысы жанданды. Су айдындарында қауіпсіздік қаншалықты қадағалануда. Осындай кезеңде балғындар суға шомылуға барып, арты жазатайым оқиғаларға ұласып кетпеуіне кім кепіл? Шымкентте қауіпсіздік ережелерін ескермей суда шомылған 2 адам қаза болды. Бұл былтырғы көрсеткіш, ал биыл жыл басынан бері 4 адам суға кеткен, оның 3-і бала. Жалпы қаламызда шомылуға тыйым салынған 13 орын бар. Сол орындарда шомылған және балаларын қараусыз қалдырған ата-ана жауапкершілікке тартылады. Мәселен, Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 364-ші бабы судағы ережелерді бұзу, 440-ші бабы мас күйде суға түсу бойынша 31 адам әкімшілік жауапкершілікке тартылып, 452.135 теңге айыппұл арқалады. Нәтижесі қазіргі таңда 10 меморандуммен қазіргі таңда өздеріңізге мәлім, Шымкент қаласында күн ерте жылыды. Сәуір айынан бастап қазіргі таңға дейін 1776 бала шомылуға жүзуге үйретілді. Сонымен қатар жазғы демалыс кезінде суда қайғылы жағдайларға жол бермеу мақсатында білім басқармасымен қарасты мектептегі судағы қауіпсіздік және алғашқы дәрігерлік көмек көрсету ретінде департаменттің тарапынан 24 интерактивтік сабақ өткізілді. Ал өткізілген интерактивтік сабақтарын біз толыққанды 130 мектепті онлайн режимде байланыс арқылы қосып және 27584 оқушыны қамтыдық. Бұл дегеніміз әрбір біздің жасөспірімдеріміздің мектептің оқушыларындағы сыныптағы бүлдіршіндерге судағы қауіпсіздік ережелерін назарларына жеткізіп, қауіпсіздік шараларын сақтауға шақырдық. Сонымен қатар бұл жұмыс алдағы уақытта жалғасын табатын болады. Су қоймаларында адам өлімінің алдын алу үшін былтыр 30 билборд пен стенд, 30 тыйым салуға арналған тақтайша орнатылды. Былтыр қала бойынша судағы қауіпсіздік тақырыбында 581 кездесу ұйымдастырылды. 214446 үгіт-насихат материалы таратылған. Биылда рейд жұмыстарын көбейту жоспарланып отыр. Дегенмен ескертпелерді елемейтіндер әлі көп, дейді мамандар. 65-06 әскери бөлімінің қызметкерлерімен, волонтерлік ұжыммен, жас отанымен және басқа да ұйымдармен бірлесіп, демалыс және мереке күндері, сонымен қатар күнделікті осындай қаладағы көше аралау арқылы фонтандар, оның ішінде басқа да демалыс орындарында біздің төтенше жағдайлар департаменті қызметкерлері түсіндірме жұмыстарын жүргізіп, әрбір балаға және ата-анасына өзінің жауапкершілігін суда қауіпсіздік сақтау ережелерін түсіндіріп жатқан жайымыз бар. Сонымен Шымкентте туризм және спортты дамыту үшін 5 демалыс аймағы бар дедік. Олар Тоғысу қоймасындағы тоңазытқыш демалыс орны, Бадам су қоймасындағы Рахат Бадам, Қошқарата өзенінің бастауы, Шымкент мемлекеттік дендрологиялық көл мен Жалау көл. Бірақ бәрінде бірдей шомылуға болмайды. Тоғысудағы тоңазытқыш, Рахат Бадам мен Қошқарата өзені бастауында ғана шомылуға рұқсат етілген. Айта кетейік, су айдындарында рейдтік жұмыстар жалғасын табады.
Шымкентте жыл соңына дейін 1150 азаматқа мемлекеттік грант беру жоспарлануда. Яғни 2021-2025 жылдарға кәсіпкерлікті дамыту жөніндегі ұлттық жоба шеңберінде 1000-нан астам қала тұрғыны мемлекеттен 1 225 000 теңге қайтарымсыз грант алып, өз кәсіптерін бастауға мүдделі. Бүгінде бағдарламаның бірінші легі аяқталған. 2 апта мерзімде 300-ден астам азаматтан өтінім түсіп үлгерген. Олардың 226-сының бизнес жобасы арнайы комиссия арқылы мақұлданып, қаржы тағайындалған. Өтінімдерді қабылдау бизнес еңбек.кз портал арқылы онлайн режимде жүзеге асырылды. Ал келесі ағындар бойынша өтінім беру күні алдын ала порталда бақ және әлеуметтік жерлерде жарияланатын болады. Қосымша ақпарат алу үшін тұрғылықты жері бойынша жұмыспен қамту орталықтарына жүгінуге болады. Қазір таңда екінші лектің мерзімі әлі басталған жоқ. Министрліктен тиісті нұсқау келгеннен кейін біз азаматтарға хабарландыру беретін боламыз. Өткен жылы Шымкент қаласы бойынша 780-ден астам азаматқа мемлекет грант тағайындалған. Ал 2022 жылы біз жылдың соңына дейін 1150 азаматқа мемлекет грант беру жоспарлап отырмыз. Шымкенттік шаруалар биыл көктемде 30 000 гектар алқапқа соқа салды. Егілген егіннің ішінде әсіресе мал азықтық дақылдардың үлес салмағы басым. Қалалық ауыл шаруашылығы басқармасы берген мәліметке сүйенсек, игерілген жалпы жердің 3-тен 1-іне 4 түліктің азығына қажетті тұқым себілген. Сонымен қатар биыл қала аумағында майлы дақылдар мен бақша өнімдерін көптеп егуге басымдық беріліпті. Бүгінде шаһарда көктемгі егін науқаны аяқталды. Тархан агрофирмасы 1995 жылдан бері жұмыс жасап келеді. Бүгінде бұл шаруашылықта 1000 гектар жер бар. Оның 200 гектары жайылымдық, ал қалған 800 гектар егістік алқабы. Егістік алқаптарында бидай мақсары егілген. Сондай-ақ бұл фирмада 20-ға жуық адам жұмыс жасайды. Дала жұмыстарына қажетті 16 шаруашылық техникасы бар. Агрофирма Дарханның өзінің ішіндегі ұрықтық дайындау, семена дайындау, ұрықтыққа дайындау, жаңағы мынау ұжымдарға, жаңағы беруге, соған дайындауға деп арнайы ұрық алдырып бекітірдік. Оның биылғы ұрығымыз жақсы болса, шаруалыққа береміз көмектесуге. Енді бізде мына үкіметтен жаңағы бір қазір қолдаулар көрсетіп отыр ғой, енді кішкентай техникаларымыз әрі ескілеу, соны жаңартатынға бір лизингке алсақ па деп сондай жоспарлар бар. Сосын бір жағынан екінші жоспарларымыз мына өзіміздің еккен егінімізді осы күйде сатпай, соны өндіріп, шикізатты өндіріп, өнім қылып өзіміздің мынау елге, халыққа таратсақ деп жатырмыз. Енді ол май завод ашсақ деп жатырмыз, кішігірім диірменге, оған құдайға келешекте болашақтың жоспарында үкіметтен қолдау болып отырса, біз оны істеуге әрқашан дайынбыз. Биылғы көктемгі дала жұмыстары үшін 2000 тонна жанар жағармай бөлінген. Олар науқанда қатты отынның литрін жеңілдетілген бағамен, яғни 189 теңгеден алыпты. Ал қаракөзде тағы 1000 тонна жанар жағармай беріледі деп күтілуде. Мемлекет тарапынан бөлінген 2000 тонна жеңілдетілген жанар жағармай бар. Соның 1000 тоннасы осы көктемгі егістік жазға ораққа бөлінген. Сол бүгін 3500 тоннасы таратылды. Шаруалар алып, уақытылы егетін көктемгі жұмыстарын егіп, мал азығына, осы майлы дақылдар, бау-бақша бәрін бүгінгі таңда егіп біттік. Жалпы қазір біз қалада 29700 гектар егеміз деп болжалағам, жоспарлағамыз. Бүгінгі таңда 30000 гектар жер егілді. Биылғы жылы өнімділікті арттыру мақсатында жергілікті шаруаларға минералды тыңайтқыштардың құнын субсидиялау үшін 122 миллион 146 мың теңге бөлінген. Ал тұқым шаруашылығын дамытуға 20 миллион 480 мың теңге қарастырылды. Өткен жылмен салыстырғанда қаржыландыру 12%-ға артқан. Ауданда қайырымдылық шара балалар жылына орай ерекше күтімді қажет ететін балаларға тарту жасалды. Аудан әкімі Рақымберді Мүлкеманов Асылай оңалту орталығына арнайы барып балалармен жүздесті. Қаратау ауданының өзінде 3000-нан астам мүмкіндігі шектеулі азамат тіркелген, оның 900-дейі қоларбаға таңылған күнделікті көмекті қажет ететін жандар. Осы азаматтар арасында ерекше күтімді қажет ететін балғындар да бар. Аудан әкімі осы балалардың көңілін серпілту мақсатында игілікті шараға мұрындық болып отыр. Қазіргі таңда осы акцияның аясында 1000 балаға жуық тартылатын болады. Оның бәрі осы 1000 балаға шектеулі азаматтарға, соларға. Енді бұл акцияның мәселесі сол қамқор көрсетіп, кішкене оларды да өмірге тартып, өзінің де белсенділігін білдіріп, осы өмірде осы тұрғын неге қажеттілігін де көрсетуіміз керек. Сонымен соларды аялап,
енді өзіміздің мақсатымыз бар, соны кіріп, түсіндіріп оларға жаңа қамқор көрсетіп, енді осы балалар жыл болған соң, әрқашанда олар біздің қамқорлықта, әрқашанда біздің осы бақылауда, әрқашанда осы қоғамға олар қажет болған соң, соны кішкене осында акция ұйымдастырамыз енді. Асылай оңалту орталығында қимыл тіреги және жүйке жүйесі нашарлаған балалар ем қабылдайды. Оларға 8 тәрбиеші мен 4 көмекші маман тәлім береді. Сонымен қатар ЛФК, массаж, логопед, психолог мамандар балғындарға ем дом жасайды. 2019 жылы 16 ақпанда ашылдық. Ол кезде әкім келіп бізге, Қаратау әкімнің келіп ашып біздің осы жағдайымызды көріп барлығына қуанышып жүр. Осы соңғы кезде біздің балдарда 29 бала ем алып жатыр, оның 20 баласы мемлекеттен көмек алады. Қимыл тірек аппараттары бұзылған және психоневрологиялық патологиясы бар балдар емделіп бізде, Құдайға шүкір, қазіргі сәтте қыздарымыз, балдарымыз сәлде болса жүйке ауруынан өздерінің нәтижелерін беріп жатыр. Жетімін жылатып, жесірін жерге қаратпаған қазақ үшін қайырымдылық іс қалыс емес. Ерекше күтімді қажет ететін балаларға мемлекеттен де көмек қаралған. Одан бөлек тарыққанға тай, қамыққанға қой беретін қайырымды жандар балалардың дамуына үлестерін қосуды үрдіске айналдырған. Арманда мақсат қой, еңбегет дәулетті бол. Дәл осы тақырып аясында құлықсыз жастардың жаңа мамандықтарға деген қызығушылығын арттыруды көздеген кеш өтті. TEDx форматында ұйымдастырылған шарада елімізге белгілі блогерлер сөз алып, өз кәсіптерінің қыр-сырын тегін үйретуге асық екендерін жеткізді. Жастарды әлеуметтендіру және оңалту жобасы аясында өткізілген бүгінгі кештің басты мақсаты жұмыссыз жастарға жігер беру. Оларды ортаға тарта отырып, жаңа мамандықтарға деген қызығушылығын арттыру көзделген. Осы орайда құлықсыз жастардың қордаланған мәселелерін көтеріп жүрген Адырна қоғамдық қоры шешу жолдарының бірнеше нұсқаларын қарастыруда. Соның бірі мотивациялық мақсатта өткен бүгінгі кеш. Қандай да бір жетістікке жетудің мүмкін екенін, олардың да қолынан келетінін түсінеді. Кәсіпте жетістікке жеткен жастар арқылы осы блогерлік салада, кәсіп саласында жетістікке жеткен жастармен осындай жағы кездесу өткізе отырып, біз жастарды жігерлендіруді мақсат тұтып отырмыз. Еркін форматта өткен кездесуде өзінің өмірлік тәжірибесімен бөліскен елімізге белгілі әртіс, бүгінгі таңда блогер болып жүрген Нұрсұлтан Жақсыген жастарға жігер беріп қана қоймай, оларды тегін сабаққа қатысуға шақырды. Оның айтуынша, сәтсіздіктердің өзінен сабақ алған жөн екен. Жақын бауырларға айтарым, өз ісіңізді сүйіңіз. Жақсы көргенде ғана үлкен нәтижеге қол жеткізуге болады. Өткен мен басыма өткен, бірақ әлі күнге дейін біз енді жайдарманда ойнадық, кино сериалдарға да соны шақырып алдық. Сол дүниелердің барлығы бізге үлкен нәсіп, кәсіп болатын, кәсіптен кейін нәсіп болатын білмедік. Бірақ өзімізді жақсы көрдік, сол жақсы көрген нәрсе қазір табыс қалып келіп жатыр. Сондықтан да айтарым, барлықтарыңыз өзіңізді сүйіктісіңізбен айналысқан ғана қол жеткізе аласыз, бақытқа кене аласыз деп айтамын. Сондай ақ бүгінгі кеште жаста болса бас болып бірнеше кәсіптің тасын өрге дөңгелетіп жүрген блогер Ағарыс Әділжан да өзінің өмірлік тәжірибесімен бөлісті. Кәсібінен кішігірім кеңес берген ол, адамның жасаған ісін адам жасай алатынын дәлелдеп берді. Ол үшін тек қиындыққа мойымау керек дейді жас кәсіпкер. Тіпті қолдағы ұялы телефонның өзін тиімді пайдалануға болады екен. Айта кетейік, бүгінгі таңда еліміз бойынша Ницца атындағы жастардың қатары 300 мыңға жуықтап қалған көрінеді. Олардың қызығушылығын арттыру мақсатында мұндай кездесулердің берері мол. Мотивациялық кештер алдағы уақытта облыс орталықтарында ұйымдастырылады деп жоспарлануда. Астана опера театрының Шымкенттегі сапары аншлагпен басталды. Елордалықтар бұл жолы Шопеннің музыкасына Фокенің романтикалық балет жауһары Шопеннианын ұсынды. Қонақтар қала тұрғындарының сұрануы бойынша бүгінде заманауи отандық және шетел хореографтарының миниатюралары сахналамақ. Шымкент қаласы әкімдігінің қолдауымен келген Астана опера мемлекеттік опера және балет театры бірақ тілі балеттермен қатар труппа гала бағдарламаларға енген жаңа концерттік нөмірлерді де орындады. Біздің репертуарымыз ауқымды, сондықтан біз труппаның түрлі, яғни классикадан бастап неоклассика мен модернге дейінгі бағыттарда жұмыс істейтінін көрсетуге тырыстық деп атап өтті ресейдің халық әртісі. Астана опера балет труппасының көркемдік жетекшісі Алтынай Асылмұратова.
Для нас это, конечно, очень приятное событие. Біз үшін өте маңызды шара өтуде, себебі қазақи қаймақы бұзылмаған оңтүстік жұртының өнерге деген махабаты ерекше. Театрымыздың репертуары өте ауқымды. Шымкенттік өнерсүйер қауым үшін арнайы бағдарламамен келдік. Әрине, түпкілікті мақсатымыз көрермен көңілінен шығып, қойылымның кереметін жүрекке жеткізу. Халықтың көңілінен шығады деген үміттеміз. Шопен музыкасына үндес, өткінші елестен құралып, хореографтың суреттеген барлық сюитасы өзінің терең ойлы сұлулығымен көрерменді баурап алды. Көрермен қошеметі зор. Халықтың Астана операсына деген құрметі болса керек, қойылым аншлагпен өтті. Бұл романтикалық, біз сюжетсіз балет болып табылады. Шопеннің шығармашылығына арналған балет. Ал екінші бөлімде қойылатын гала балет болып табылады. Гала балетте әртүрлі әлемдік балеттердің үзіндісі болады. Я, бұл Шопенның Астана қаласында премьерасы өткізілген, уже билеп жүрген балетіміз. Осыны Шымкент қаласының көрермендерінің жүрегіне жетеміз деген ойдамын. Спектакль жан толқытарлық вальс пен музыкаларға тола. Көрермен еліктіретін әсемдік орнаған сиқырлық қиял әлемін жасай отыра, әуеде жеңіл мұнар секілді төсөлетін халықтаған биден рақат алды десек артық емес. Астаналықтар қала тұрғындарын екі күн бойы отандық және әлемдік опера саңлақтарының тың туындыларымен тәнті етпек. Әзірбайжан астанасы Бакуде өткен нысана атудан әлем кубогы жолындағы жарыс өз мәресіне жетті. Байрақты бәсекеде Қазақстан құрама командасының мергендері жүлделі орындардан көрінді. Жарыста шымкенттік спортшылар 3 медаль жеңіп алды. Баку қаласында өткен сайысқа әлемнің 65 елінен 800-ден астам құралайды көзге атқан мергендер қатысты. Бұл сында Қазақстан құрамасы сапында Шымкент қаласының 40 мергені ел намысын қорғады. Нәтижесінде жерлестеріміз 3 медаль жеңіп алды. Әлем кубогіне қатысып келдік рейтингтік. Осы жарыста скит жаттығы бойынша командалық сында қола жүлдеге қол жеткіздік. Жарыс өте тартысты болды, жарыс өте жоғары деңгейде өтті. Бірақ соған қарамастан осындай жақсы нәтижеге қол жеткізіп отырмыз. Алдағы мақсатымыз Париж олимпиадасына лицензия ұту. Байрақты бәсекеде олжалы болған сұрмергендер қатарында Елизавета Король, Елизавета Безрукова, оқ атудан әйелдер құрамасы күміс медал алды. Стенд атудан Мария Димитренко, Виктор Касьянов қола медалға ие болды. Әйелдер арасында командалық жаттығуының ақтық сынында Қазақстан құрамасы қола медалға ие болды. Команданың құрамында шымкенттік мергендер Зоя Кравченко, Рената Насырова сынды спортшыларымыз бар. Бакудегі әлем кубогы мергендер үшін маңызды болды. Себебі бұл жерде рейтингті арттыру арқылы спортшылар олимпиада ойындарына қатысуға квота алады. У нас был рейтинговый, проходил Кубок мира. Біз қола жүлдегер атандық. Оның өзі оңай келген жоқ. Жалпы бұл сайысқа қатысуға мүмкіндік берген кісілерге алғыс білдіремін. Әрқашан қолдау білдірген туған-туысқа, жаттықтырушыма да үлкен рахмет. Туған елге жеңіспен оралған мергендерді жанкүйерлері құрмет көрсетіп қарсы алды. Олар алдағы уақытта еліміздің көк байрағын әлемдік додаларда көкте желбіретсек дейді. Спортшыларымыз өздеріне тілектес болған әрбір жанкүйерлеріне алғыстарын білдірді.